аты хасан қасымбаев сот шешімімен екі айға қамауға алынды бұлтартпау шарасын бүгін қапшағай қалалық соты қабылдаған жұрт хуторлықтар қылмыстық тобының басшысы деп айыптаған хасан қасымбаев сенбіде ұсталған болатын ол талғарлық шерзаттың өліміне қатысты емес үш жыл бұрынғы өзге қылмыс бойынша тұтқындалған көрінеді яғни екі мың жиырма бірінші жылы ережесіз жекпе жек шебері арман әлімовті ұрып соғуға артынша ұрлауға тапсырыс берді деген күдікке ілініпті іс қаралғанда хасан куәгер ретінде қатысқан екен ал кінәлі деп танылған бес адам жазаға тартылған енді міне қасымбаевтың өзіне қатысты тергеу жүріп жатыр ол денсаулыққа қасақана ауыр зиян келтіру және адам ұрлау баптары бойынша қозғалған істе күдікті